Құрметті көрермен, бұл кітап Кәмшат Бекжігітованың «Ойыңды өзгертіп, өміріңді өзгер» кітабынан алынды. Келесі бөлім. Алғашқы білім алуым. Есіңізде болсын, сіздің болмысыңыз, сіздің біліміңізді және нені оқитыныңызды көрсетеді. Джим Рон. Мен Луиза апамның бір ғана кітабын оқып, кеңестерін жасағаннан кейін, аз болса да жеткен жетістіктерімді айттым. Соны дер кезінде түсініп, ары қарай іздендім. Саудам жүріп жатыр. Қалтамда ақшам бар, үйге интернет қосып алдым. Кешке дейін есеп қисап, саудам қыз-қыз қайнап жатқан кез. Қолым қалт етсе, YouTube қарайым. Осы Луиза деген кім көрейінші өзін, дауысын естейінші деп, YouTube-ты ақтарып тауып алдым. YouTube-тағы не бір дәрістерін тыңдап, өзімді заманнан қалып кеткен мүмбе дедім. Себебі YouTube-та ақпарат көп екен. Әдеттегі де Луиза апамды YouTube-тан көріп отырсам, астына аффирмация неге жұмыс істемейді деген жарнама жылтыңдап шығып қоймайды. Басып қалдым. Инна Кхан деген Лондонда тұратын бір әйелдің арнасы екен. Тыңдадым. Бір емес, бірнеше бейне кеңестерін тыңдадым. Барлығы ұнады. Көп жаңалық естідім. Кәдімгі бір сабақта отырғандай зейінімді салып тыңдап, керек жерін жазамын. Қазір сол ескі дәптерлерімді қарасам, мен бір күнде бірнеше бейне сабақтар қарап, барлығын жазған екенмін. Мен ол кезде интернеттің не екенін онша түсінбегендіктен артық еш нәрсе баспаймын ғой. Үлкен ұлым да кішкентай ол кезде. Содан арада бір ай өткенде YouTube-тан Иннаның бейне сабағын көріп отырғанда шетінде шығып тұратын «Арнаға тіркеліңіз» деген жазуды қалтырап отырып, зорға басып тіркелдім. Тіркелгенім сол-ақ екен, электронды почтама Иннадан күнде хат келеді. Хатта не бір сабақтарды ұсынады. Түк түсінбеймін. Маған жақында мынандай сабақ бастаймыз, қатысыңыз десе, мен ойлаппын. Лондонда барып, оқу керек деп. Айтпағым бұл емес, айтпағым осылай жалғыз өзім үш баламен отырып, әр нәрсені бір басып, іздеп жүріп, керегімді таптым. Барлығын үйрендім. Содан Иннадан онлайн арқылы бірнеше ақылы сабақ алдым. Алғаш $400 үш айлық курсынан бастадым. Ең қымбаты $2000 болды. Шынымды айтсам, қытайлықтармен бірге жасаған төсек жапқыш сатып, тапқан пайдамның 80%-ын білімге жұмсаппын. Оқы деген кітапты сатып алып оқыдым. Күніне 100 рет жаз дегенді жаздым. Барлығын жасадым. Өзім YouTube-тан ізденемін, тоқтамадым. Инна Кхан, беларустық Валентина Стальго, америкалық Ри Дариан, ресейлік Шамиль Аляудинов сияқты айта берсем көп, әр түрлі керемет тұлғалардан білім алдым. Кітап сатып алу мен ақылы сабақ алудан ақшамды еш қашан аяған емеспін. Және қанша ақша болса да ішім ашыған емес. Себебі әрбір алған білімім өмірлік керегіме жарап жатыр. Ал менің сабақ алып жүргенімді естігендер, қазір сабақ оқитын, білім алатын заман емес, қазір ақша табатын заман, ақылыңның адасайын дедің бе десе, өзімен бірге сабақ оқуға шақырған құрбыларының барлығы бір ауыздан «Ойбай, қайдағы сабақ, уақыт жоқ, еріккенсің сен де, жынды болайын дедің бе, ондай ақша жоқ» деп үзілді-кесілді қарсы болатын. Адамдардың барлығынан әсіресе айналамдағы жақындарымның аузынан осындай әр түрлі пікірлерін естігенде, одан кейін менің алған білімімді дұрыс пайдаланып үйренсін деген Алланың маған не бір қайырлы сынақтарды жіберіп жатқанын көргенде, талай рет, расында мен не істеп жүрмін, жалғыз өзім қуалап кеттім бе деген ойлар мазалап, бәріне қолымды бір сілтегім келген кездер болған. Алланың әр бір жіберген сынағын осындай білімнің арқасында сынақты сыйлық деп қабылдауды үйрендім. Кез келген сынақты сыйлықтың сыртындағы қорабы, ашсам ішінде тамаша өзім үшін қайырлы сыйлық бар деп қабылдаймын қазір.
Білімнің арқасында өмірде өз мақсатымды таптым. Кейбіреулер кітапқа, білімге ақша қимайды. Қымбат болмайтын нәрсеге ақша жұмсау деп ойлайды. Ал енді сіз білім алуды қымбат деп ойласаңыз, надандықтың қанша тұратынын ойлап көріңізші. Келесі шешім қабылдау немесе тәуекел ету. Білім – қазына, тәжірибе – оның кілті, Фуллер – Томас. Тез шешім қабылдап үйрен дегенді жиі естіп жүрдім. Алғашында түсіне алмай көп іздендім. Себебі мен бір нәрсені жасамас бұрын көп ойланатын едім. Кейде тез шешім қабылдай салатынмын. Ал шын мәнінде тез шешім қабылдаудың адам өміріндегі рөлі өте маңызды екен. Осы тез шешімді қалай тез қабылдап үйренуге болады, немесе мен қалай үйрендім. Бірде Инна ханның ең қымбат сабағын сатып алуға ойым кетті. Сабақ топпен 3 ай бойы өтетін еді. 3 айлық сабақтың құны $2000. Сабақтың басталуына 2 ақ күн қалды. Қатысқым келеді, бірақ қалтамда төлейтін дәл қазір ақшам жоқ. Содан қазір ақшам жоқ, ақша жинап келесі жолы қатысамын деп қойдым. Сөйтіп кешке электронды поштамды ашсам, бір бейнебаян тұр. Тыңдасам, шешім қабылдау туралы екен. Тура менің ойымды оқығандай. Кез келген жерде мәселе ақшада емес, мәселенің барлығы сіздің шешім қабылдауыңызға келіп тіреліп тұр дейді. Енді мен осы сөздің растығын анықтау үшін іске кірістім. Ойланып, осы сабақты аламын, дәл осы топпен қосылып оқимын деп шешім қабылдадым. Қалтамда төлейтін ақша жоқ. Ақша тек айдың аяғында болады. Иннаға хабарласып, ақша айдың аяғында болады, сол кезде төлейм. Қазір мені сабаққа қатыстыр деп айтамын деген ойда болдым. Содан бүгін сабақ басталатын күн Иннаға хабарласпадым. Кешке дейін тауар тиеп, қолым тимеді. Содан кеш болғанда жолда келе жатып, Скайптан Иннаға хабарластым. Еш нәрсе түсіндіріп үлгермедім. Инна мені сабақ оқитын топқа қосып жіберді. Үйге жетпей жатып, бір клиентім қоңырау шалып, банктегі карточканың номерін сұрап, «Кәмшат, мен бір ай демалысқа шықтым. Шет елге емделуге бармақшымын, қазір саған ақша жібермекшімін» дейді. Бұл кісі негізінде келесі айдың басында ақша жіберуі керек еді. Сонымен кешкі сағат 8 алғашқы танысу сабағы басталды. Мен сабақта өзімнің алғашқы шешім қабылдау туралы жетістігіммен бөлістім. Ертесіне оқудың ақшасын төледім. Менің түсінгенім, кез келген жерде өзіңізге керек ұсыныс болса, «Иә» немесе «Жоқ» деген нақты шешім қабылдау керек екен. Расында, кез келген жерде өзіңіз шешім қабылдаңыз. Қалғаны сіздің шешімге қарай реттеледі. Шешім қабылдағанды жоғары жаққа тапсырыс бердім десеңіз де болады. Одан кейін өзіңіз нақты шешім қабылдап үйреніңіз. Біреулердің пікіріне тәуекелді болмаңыз. Ол дегеніміз, мысалы, біреулердің басына қандай да бір жақсы ой келсе, жан жағындағылардың бәрінен қалай ойлайсың? Сеніңше, мен ойым дұрыс па, білмей тұрмын, қорқып тұрмын деп сұрай береді. Өте ұзақ ойланып, ақырында бір тоқтамға келе алмайды. Өзі шешім қабылдай алмау бұл адамның өз-өзіне сенімсіздігін білдіреді. Ұзақ ойланған сайын мүмкіндіктерден айырыласыз. Қазіргі отырған жағдайыңыз қандай да бір шешім қабылдауыңызға әсерін тигізбеуі керек. Осы шешімге қатысты өмірімде болған тағы бір тәжірибемен бөлісейін. Шамиль Аляудинов деген тәлімгердің еңбектерімен таныстым. 2-3 күн бойы YouTube-тан ол кісінің барлық бағдарламасымен таныстым. Ол кісінің еңбектеріне керемет қызығушылығым артты. Маған осы тәлімгерден сабақ алу керек деген ой келді. Содан қай күні Алматыда семинары болатынын сұрастырып едім. Астана, Алматы қалаларында 3 күндік VIP семинары болады екен. Бағасы 240 мың теңге. Мен ол кісінің семинарына өзіме қажетті өмірлік сұрақтарыма жауап аламын деп, Алматыда өтетін семинарға қатысамын деген шешім қабылдадым.
содан алдын ала екі ай бұрын тіркеліп қойдым. Мұндай жағдайда көп адам ең бірінші қалтасын ойлап қателесіп жатады. Менің дәл сол шешімді қабылдаған күні қалтамда немесе шотымда ондай ақша жоқ еді. Және екі айдан кейін болады деген есептегі ақшаларым да жоқ. Ең бастысы, мен сол семинардың өзіме керек екенін түсініп, нақты шешім қабылдадым. Шәмілдің семинарында отырған суреттерімді жасап, өзім жататын бөлмеме іліп қойдым. Күнде таңертен оянғанда суретті көрем. Семинарда отырғандай қиялданамын, көңіл күйім көтеріліп, мәз болам. Содан күнделікті тіршілігімді жасаймын. Әр намаздан кейін аффирмация айтамын, дұға қыламын. Бірақ бара алмай қаламын-ау, ақшаны қайдан алам деп еш уайымдамаймын. Содан семинар жақындағанда жарты ақшасын жинап қойғанмын. Тура сол кезде ең жақын досымның тойына шақыру қағазы келді. Той басқа қалада болады екен. Тойға баратын болсам, қалтамдағы бар жиған ақшам сол тойға кеткелі тұр. Ең жақын адал досым болғандықтан, мен алыстан ат терлетіп тойға барып қатыссам, досыма үлкен қуаныш сыйлаймын. Жол алыстығына, жағдайға қарамастан келіп, қуанышына ортақтасып жатқаныма, олар шын қуанып, досымның төбесі көкке жетер деген оймен тойға барамын деп шешім қабылдадым. Тойға барып келдім. Расында қалтамда 20 мыңға ақша қалыпты. Семинардың ұйымдастырушылары хабарласты. Өзімнің семинарға қатысатынымды айтып қоям. Бірақ ақшаны қайдан алатыным миыма кіріп шығар емес. Семинарға 2-3 күн қалғанда бір танысым хабарласып, «Кәмшат, сіз бір кезде алтыныңызды сатамын деген едіңіз, сол затыңыз бар ма? Өтпеген болса, бағасы қанша, сол бағаға бересіз бе?» дейді. Мен расында жаз айларында өзімнің алтын сырға сақинамды сатпақшы болып, таныстарым айтқан едім. Бірақ сол бойы сатылмай қалған, оны ұмытып кетіппін. Өтпеген айттым, үйге келіп сатып алып кетті. Бір қызығы, қолыма ақша түскенде басыма, бұл ақшаға одан да ананы алайын, мынаны төлейін деген сияқты азғырушы ойлар келді жан жақтан. Ойлар ғана келіп қоймай, алда семинарға қатысуыма кедергі келтіретіндей оқиға болды. Одан кейін бойымды ақшаны төлеп алып, қатыса алмай қалсамшы деген қорқыныш үрей билей бастады. Сосын отырып ойланып, өз-өзіме болған оқиғаларға қатысты есеп бердім. Кәмшат, екі ай бұрын семинарға барам деп, шешім қабылдап, жоғарғы жаққа тапсырыс беріп қойдың. Міне семинар уақыты жақындады. Алла саған керек ақшаны әлгі алтындарыңды алған қыз арқылы беріп жіберіпті. Енді сен шайтанның жетегіне ермей, барып билет ал. Сені тағы бір саты өсіру үшін ғана жіберілген сыйлықты кедергі деп қорықпай, дәл қазір барып билет ал дедім өзіме. Содан тәуекел етіп, дереу барып семинарға билет сатып алдым. Билетті алып, үйге дейін жаяу келдім. Келе жатып, мен семинарға жай билет алған жоқпын. Мен өзімнің мақсатыма қол жеткізу үшін, өмірлік мақсатыма қарай жолдама алдым. Бұл билет пен менің өміріме өзім үшін керемет қайырлы өзгерістер келеді. Мен өзіме керемет достар табуға бара жатырмын. Аллам, менің бар зейінімді аш, менің жүрегімді аш деген сияқты тамаша күш-жігер беретін сөздер айтып келдім. Енді үйге келгендегі менің көңіл күйім керемет болды. Былайша айтқанда, ақша мені өзі іздеп келді үйге. Таң қалатындай жағдай, бірақ бұл шындық. Менің досымның тойына барғаным да өте дұрыс шешім болған. Себебі, мен қанша ақша жаратсам да, досыма қуаныш сыйлау жолында жараттым. Бармасам қатты өкінер едім. Семинарға баруым тіпті керемет шешім болған. Семинар менің өмірімді дәл сол кездегі тұрған жерімнен керемет жаққа шынымен күрт өзгертті. Сол кездегі билетке кеткен 240 мың теңгені басқа жаққа жұмсағанда бір жыртығымды жамар еді мүмкін. Бірақ менің осы кітабым әлі шықпас еді. Семинарға дәл сол топпен қатысқаныма қатты қуанам. Семинарда танысқан топтағы әрбір адам бір тұлға. Барлығының орны мен үшін ерекше. Әр қайсының еліміздің өркендеуіне қосып жатқан үлесі зор.
Қазіргі таңда олар менің жан жолдастарым, жанашырларым. Қорытындылай келгенде, сізге өз тарапымнан айтарым. Кез келген жерде нақты өзіңізге ненің керек екенін біліңіз. Сол жерде дереу шешім қабылдаңыз. Ақшаның бар жоғына қазіргі жағдайыңызға алаңдамаңыз. Сіз қатты қаласаңыз болғаны ақша да, жағдай да сіздің шешімізге қарай реттеледі. Алла бәрін реттеуші, Аллаға сеніңіз. Өміріміздің қалай өрбуі біздің тәуекел етіп, қабылдаған шешімдерімізге байланысты екен. Көбінесе адамдар тәуекел етуден қорқады. Адам бір рет тәуекел етіп, мәңгілік бақытты болуы да мүмкін. Қабылдаған шешіміңіз қандай болса да, ол өз шешіміңіз, тіпті қате болса да, ол сіздің шешім. Қателесуге қай-қайсымыздың болса да, құқығымыз бар. Өмірде тек ешқандай шешім қабылдамайтындар мен еш нәрсе жасамайтындар ғана қателеспейді. Кез келген жерде өзі шешім қабылдаған адам ешқашан біреуді кінәламайтын болады. Жетістікке жеткен адамдар қабылдаған шешімі дұрыс болмаған жағдайда олар өкінбейді. Тек жақсы сабақ алады. Ал енді кез келген жағдайда шешім қабылдай алмай ұзақ ойланған адамдардың тәуекел етуден қорқатын адамдардың жетістікке жетулері өте қиын. Мен қазір артқа бір сәт бұрылып қарасам, бүгінгі жетістігімнің бәрі бір кездері тәуекел етіп, қабылдаған шешімдерімнің нәтижесі екен. Бір кездері бар шындықты білгенде, өзімнің сезіміме бір тиын ақшамның жоқтығына қарамастан, қызымның әкесімен бір жолата қарым-қатынасымды үзгенде үлкен тәуекел жасаған екенмін. Келесі бөлім – жеке тұлға. Әр адам қандай да бір өзгеге ұқсамайтын тарих Александр Лагуновский. Жер бетінде қанша адам бар, сонша тұлға бар. Ал енді тұлға дегеніміз кім? Әр адамның бойында өзіне ғана берілген бір қасиеті, таланты, өнері, дарыны бар. Мысалға, сіз аспаздықты жақсы көресіз. Сізге тамақ пісірген, тамақ әзірлеген қатты ұнайды. Қазақстан бойынша 100 мың керемет аспаз бар делік. Бірінен бірі асып түсетін аспаздар. Барлығына өз істері, яғни аспаздық пен айналысқаны қатты ұнайды. Кейбіреулері атақты. Көбіне адамдар осындай өздерінің таланттарына қатысты бір нәрсемен айналысқысы келсе де, одан да мықты аспаз көп сияқты. Өзінікі оларға жетпейтін сияқты, сіздікін ешкім елемейтін сияқты, тағы басқа секілді ойларды ойлап қорқады. Дұрыстап тыңдаңыз, жер бетінде қанша адам бар, сонша тұлға бар. Жалпақ тілмен айтқанда, бұл жер бетінде қанша аспаз болса да, сізге берілген қасиет басқаға берілмеген, ал басқаға берілген қасиет сізге берілмеген. Әншілерде де, бишілерде де, тігіншілерде де, суретші де, жазушыларда да, жалпы барлығында да солай. Мысалға, мен өзімді алайын. Қазақстанда небір мықты жазушылар, кәсіби жазушылар жетіп артылады. Бірақ маған берілген жазушылық қасиет басқаға берілмеген. Ол қасиет менің ішімде, менің бойымда, мен ғана солай жазалам. Басқа адамның ішіндегі ерекше қасиеті маған берілмеген өзінде ғана. Мәселенің барлығы бұларда емес. Ең басты нәрсе өмірде өзінің кім екеніңді анықта. Өмірден өзіңді тап. Содан кейін білім алу арқылы өз саланың ең мықтысы боласың. Біздің әр қайсымыз ерекше жақсымыз. Біздің қай қайсымыз болмасын, керемет қуанышпен шаттыққа, үлкен жетістікпен жеңіске, бақытқа толы керемет өмірге лайықпыз. Біз денеміз сау болуға, пайдалы жұмысқа, ешқашан қаржылай тарықпай, жоқшылықты, кедейлікті ойламай өмір сүруге құқылымыз. Біз мұндай керемет өмірге туыла салып құқылымыз. Біз өзімізге берілген өмірдің қырсырын, мән-мағынасын, жаратушыны танып білу үшін, жетістікке қол жеткізу үшін және өзіміздің лайықты құндылығымыз бен сый-құрметімізді сезініп білу үшін жаралғанбыз. Тағы айтамын, сіздер әр қайсыңыз бір-бір жеке тұлғасыз.
Себебі адам баласының жаратылысынан бері тарихта дәл сіздей адам болған емес. Әр адам керемет бір талантқа ашылмаған ерекше мүмкіндіктерге ие дедік. Егер осыларды тауып аша білсе, кез келген адам қалаған нәрсесіне қол жеткізері анық. Біздің айналамызда сан жетпес мүмкіндіктер бар. Кез келген арманыңызға қол жеткізуге барлық мүмкіндіктер бар. Өзіміздің қалағанымызға қол жеткізуге кедергісін келтіретін басты қамал – бұл біздің ойымыздың таяздығы. Сондықтан осы кітаптағы кеңестерге сүйене отырып, өзіңізбен жұмыс істеп, ойыңызды түбегейлі өзгертіңіз. Келесі бөлім – ішкі диалог. Біреумен тіл табыса білу – бұл талант. Ал өзіңмен тіл табыса білу – бұл таланттың ең жоғары дәрежесі дейді. Қарап отырсақ, бүкіл өмірімізде болып жатқан оқиғаның бәрін өмірімізге ойлау, сөйлеу, тағы басқа сияқты әдістермен өзіміз тартатынымыз туралы бірнеше рет айттық. Уақытымыздың көбінде сіз нен ойлайсыз, нәтижесінде сіз сондай боласыз. Айналаңыздағы қоршаған әлем бұл сіздің ішкі жан дүниеңіздің айнасы. Сыртта айналаңызда болып жатқан құбылыстың барлығы көбінесе сіздің ішкі дүниеде болып жатқан құбылысты көрсетеді дейді өте беделді әлемдік деңгейдегі коуч Брайан Трейси. Психология мен адамның миын ойлау қабілетін зерттеуші қазіргі заман білімділері бір ауыздан біз нені ойласақ солымыз дегенді бекітті. Осындай көбіміз біле бермейтін, білсек те мән бермейтін, бірақ адамның өмірінде алатын орны өте зор. Ішкі диалог деген бар екен. Ішкі диалог дегеніміз адамның іште өзімен өзі күбірлеп сөйлесуі. Егер адам сырттай біреумен сөйлеспесе, міндетті түрде күбірлеп өзімен өзі іште диалог құрады екен. Ішкі диалог көбінесе адам қандай да бір кездесуге бара жатқанда не айтатыны туралы көбірлеп, немесе сол кездесуден кейін өз ойын толық айта алмаса, өзімен өзі іште диалог жасайды. Ал бұл ішкі диалогтың айтылу ырғағына ашулы, ызалы, қуанышты, өкінішті айтылу ырғағына қарай адам өміріндегі орны өте маңызды. Мұндай диалогтар байқатпай адамды үлкен жетістікке жеткізуі немесе құлдырауға әкеліп соқтыруы мүмкін. Кез келген біздің ішкі және сыртқы сезімдеріміздің, яғни қуанышты, ренжулі деген сияқты, барлығы біздің ойымызға тікелей байланысты екенін ұмытпаған жөн. Осыған және жоғары ой мен сана бөлімдеріндегі айтылғандарға дәлел ретінде, мысалға, дәл қазір көңіл күйді түсіретін үш нәрсені ойламастан көңіл күйіңізді түсіріп көріңіз. Немесе еш себепсіз ашуланып көріңіз. Біздің кез келген көңіл күйіміз ойлау арқылы анықталады. Сіз қандай ой ойлайсыз, соған қарай не күлесіз, не ренжейсіз. Өмір бұл күрес. Арпалыс тартыс деп жатамыз. Өмір болған соң барлығымыз қандай да бір кедергілерге, қаржылай тапшылыққа кезігіп жатамыз. Көбінесе біз нені ойлаймыз, сол біздің ішкі диалогтың басты тақырыбы болып шығады. Ары қарай бойымызды қандай да бір сезім билейді, одан кейін жүріс тұрысымыз, әрекетіміз анықталады. Адамдардың көпшілігі уақытының басым бөлігін және бар көңілін бітпейтін ішкі диалогқа жұмсайды екен. Тура сол сияқты көп деген уақытын мен бүйтуім керек еді, сүйтуім керек еді деп қолдан жіберіп алған мүмкіндіктерін сараптауға арнайды. Мидың ылғи сәтсіздікке тұрақталуына байланысты ішкі дауыс ылғи бір нәрседен бас тартуға үгіттеп жатады. Сондықтан өміріміздің өзгеру процесін осындай ішкі диалогтарға сараптама жасаудан, яғни іште не туралы айтасыз және үніңіз қалай шығады, осылармен дұрыс жұмыс істеуден бастағанда дұрыс. Құрметті көрермен, тыңдағандарыңыз үшін көп рахмет. Келесі бөлімді жіберіп алмас үшін арнаға тіркеліп, қоңыраушаны басып қойыңыз.